Бүгін еліміздің үздік кеншілері марапатталды. Шілде айының үшінші жексенбісі металлургтердің кәсіптік төл мерекесіне орай өткен шарада кенші даңқы және еңбек даңқы төсбелгісі мен құрмет грамоталары тапсырылды. Жиынға қатысқан индустрия және жаңа технологиялар министрінің бірінші орынбасары Альберт Рау индустриялық бағдарламаның бірінші 5 жылдығында еліміз қол жеткізген жетістіктерді атап өтті. Оның айтуынша Тау-кен металлургиялық кешені елдегі өнеркәсіптік өндірістің 17% құрайды. Салада 300 мыңнан астам адам еңбек етіп жүр. Оның ішінде металлургиялық өнеркәсіпте 86 мыңнан астам азамат жұмыс істейді. Кәсіби мереке қарсаңында сала мамандарын шын жүректен құттықтаймын. Бүгінде біз индустриалды бағдарламаның екінші 5 жылдығын іске асыруды қолға алдық. Елбасы тау-кен металлургия саласын дамытуға басымдық танытып отыр. Оған мемлекет тиісті қолдау көрсетуде. Өйткені бұл сала еліміздің экономикасына әлі де өз пайдасын тигізетін болады.